Ассаламу алейкум, көзіқарақты көрермен, бірінші қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар топтамасы, студияда Арман Кенжебек. Бүгін біздің хабарымыздан көретіндеріңіз. Ақтас кентінде апатты деп танылған үйдің тұрғындары далада қалуы мүмкін. Үш ай бойы таныстарын жағалап кеткен халық енді қайда барарын білмей дал. Они нас гоняют в футболе туда-сюда, даже с нами разговаривать не хочет. Жилищный-то Кожухов, кто? Он даже разговаривать с нами не хочет. Некогда. Некогда ему. Принимать он даже не может, ему некогда. А нам что делать? Қарағанды облысына Украинадан бір топ елші келді. Толығырақ бүгінгі топтамада. Арқа жеріне кезекті ғарышкерлер аман-есен қонды. Басты жаңалықтардан бастайық. Ақтас кентінің Ковыльная көшесіндегі екі қабатты тұрғын үйдің бұқара халқы бетон астында қалып қою қаупі бар. Бұл үйдің бүтіндей бірі подъезді апатты деп танылғанымен, осы күнге дейін тұрып жатқан отбасылар бар көрінеді. Мұндай шешімге олар еріккеннен емес, барар жері болмағандықтан келген. Жергілікті атқамнерлер бұл мәселенің шешімін 3 ай бойы табалмауда. Ал уақытша тұруға берілген қарттар үйіндегі жағдай тұрғындардың наразылығын туғызуда. Үйім құлап жатырмын, түрмеге кетем ба, екі балам бар артымда. Ол қалай? Ақтас кентінің тұрғыны Темірбек Мариза екі баламен далада қалам ба деп алаңдаулы. Себебі ол тұратын тұрғын үйдің подъезі апатты болғандықтан жақын арада бұзатын көрінеді. Ал жергілікті шенеуніктердің табалдырығын қаңтар айынан тоздырған халықтың естіп келе жатқан жауабы бір екен. Әкімшілік тарапы тұрғындарға үйді тек кезек бойынша ғана ала аласыздар деп барған сайын шығарып салады екен. Жетісі күні бардық осы айдың, жетісі күні бардық, акиматқа бәріміз Ақтастағы әкімшілік білмейміз деді. Сосын жетісі күні бардық Саранға әкімдікке. Вот акимат айтады, осылай бәріміз жиналдық. Короче, мен айттым, біз қайда барамыз, екі балам мен, екі балам бар, қайда барамыз дедім. Сосын әкім тұрып айтады, сіз может түрмеге кететін шығарсыз дейді. Ал Наталья Пичуктың отбасы тәуекелге бел буып апатты болса да, осы үйде тұрып жатыр. Өйткені бұл отбасының мүлдем барар жері жоқ. Наталияның әр күні қорқынышпен өтеді. Себебі апатты үй кез келген уақытта құлауы мүмкін. Что-то случится, обрушится подъезд, там это, то пострадаем мы, отвечать будет, наверное, акимат. Аталмыш тұрғын үйдің подъезі апатты деп ағымдағы жылдың қаңтар айында шешім шығарылған болатын. Алайда апатты деп танылғанның өзінде бұл тұрғындар шенді шекпенділерден осы күнге дейін мардымды жауап естімеген көрінеді. Тіпті әкімшілікке барғанда дүрие бас салып, бар кінә тұрғындардың өзінен деп шығарып салған көрінеді Ақтас кентінің әкімі. Жаңағы подъездерін и подвалдарын қалай болса да ол жаңағы сол кісілерге жататын мәселе, өйткені құжат бойынша, документ бойынша әркім өзі үйді, әркім өзі подвалды барлығын өздері жасау керек. Көз салып. Үй қабырғасындағы жарықтардың көлемі күн өткен сайын ұлғайып келеді. Оның үстіне осы үйдегі қалған екі подъездің тұрғындары да өмірлері үшін алаңдаулы. Ал өз үйлері бола тұра босып жүрген халық көмек болмаса үйімізге оралып тағдырға тапсырудан басқа амалымыз қалмады дейді. Уже предлагаю просто заселиться уже, что будет, то и будет. Пускай, да, подвал ремонтируют в таком случае. Завалимся, завалимся, а просто нам деваться уже некуда. Айжан Ералқызы, Исламбек Оспандастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Теміртаудың алты тұрғынына террорлық топ құрып, тұрғындарды шетелдегі соғыс алаңдарына жіберіп отырған үшін іздеу жарияланды. Теміртау қалалық ішкі істер басқармасының мәліметіне сәйкес, қылмыскерлердің қармағына Металлургтер қаласының жастары көбірек іліккен. Оларға шетелдегі соғыс алаңына сарбаз болып баруға үгіт жүргізіліпті. Тәртіп сақшыларының пікірінше, іздеудегі қылмыскерлер жайында ақпарат бергендердің есімдері жасырын сақталып, сыйақы да тағайындалған. Күдіктілер 23-33 жас аралығында. 1993 жылғы Дәулет хан Әміржанов пен 1994 жылғы Дмитрий Каструбаға террорлық топ құрды деген айып тағылып отыр. Ал 1993 жылғы Ұлағат Абауов, 1989 жылғы Магомед Арчаков, 1984 жылғы Дидар Ахметов пен оның 1992 жылғы інісі Диас Рахметовтар қылмыстық кодекстің террорлық әрекетті ұйымдастыру мақсатында адамдарды лаңкестікке шақыру бабы бойынша айыпталуда. Полиция қызметкерлері іздеу жарияланған тұлғаларға қатысты ақпарат болса, экрандағы байланыс нөмірлеріне хабарлауды ескертеді. Қарағанды облысына Украинадан бір топ елші келді. Өмірінің жартысын Қазақ даласында өткізген
Атақты ақын, суретші Тарас Шевченконың туған күні қарсаңында келген украиндық қонақтар арқа жеріндегі қандастармен кездесіп, облыс басшылығының қабылдауында болды. Тақырыпты тілшіміз толықтырсын. Қарағанды қаласына алғаш рет келіп отырған Украина елінің елшілері облыс әкімінің орынбасары Жандос Әбішевтің қабылдауында болды. Қос тарап кездесу барысында Қазақстан мен Украина елінің арақатынастарын талқылап, болашақ жоспарларымен бөлісті. Как я уже выше отметил, вы побывали. Қарағанды облысы бүкіл Қазақстан бойынша ең көп ұлтты аймақтардың қатарына жатады. Қарағанды облысы бүкіл Қазақстан бойынша ең көп ұлтты аймақтардың қатарына жатады. Біздің өңірде қазір 115-ден аса ұлт пен ұлыс тату-тәтті өмір сүруде. Соның ішінде украин халқы да бар. Сондай-ақ Қарағанды елбасымыздың еңбек жолы басталған кенді шаһар. Өздеріңіз білесіздер, Украина мен Қазақстан арасындағы байланыс кеңес кезінен бері келе жатыр. Бұл одақтастық алдағы уақытта бизнестің әр саласына дамытамыз деп ойлаймын. Айта кетейік, соңғы жылдардағы Қазақстан мен Украина арасындағы сауда-саттық 25 миллион долларға дейін жеткен, ал қазіргі таңда Қарағанды облысында 43 мыңнан аса украиндықтар тұрып жатыр. 1990 жылдан бері аймағымызда Украина этностық бірлестігі тұрақты жұмыс жасап келеді. Кездесу барысында сөз алған елші Владимир Джиджора Қазақстандағы экономикалық даму мен қатар ұлтаралық қатынастың тұрақтылығына таңданысын жасырмады. Крымская область для меня как руководителя посольства, который сейчас Қарағанды аймағы сіздердің президент Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев үшін еңбек жолы басталған қала болса, Украина елі алғаш білім алған жері болып саналады. Қазақстан көп ұлтты ел, бірақ таңғалғаным сіздерде халықтар ассамблеясы деген бірлестік жұмыс істейді. Мұндай бірлестіктер шет мемлекеттерде жоқ. Сондықтан Қазақстаннан шет мемлекеттердің үйренері көп. Қос елдің байланысы осы күнге дейін жақсы қарқын алып келе жатыр. Алдағы уақытта да нығаяды деп ойлаймын. Өмірінің жартысын Қазақ даласында өткізген украиндық ақын Тарас Шевченконың туған күні қарсаңында келген елшілер Қазақстан халқының қиын заманда көрсеткен қамқорлығында тілге тиек етті. Сондай қонақтар татулықтың құрметі ретінде Украина басшысының арнайы төс белгісін табыс етті. Мы лично хотим нашего народа, казахстанцев, которые спасали Украину, которые освобождали Украину. Спасибо. Қос тарап сауда-саттықпен қатар мәдени байланыстарды тілге тиек етті. Кездесу соңында екі тарап әр елдің мәдениеті мен атақты жерлері туралы мәлімет жинақталған кітаптармен алмасып, естелік суретке түсті. Жанайдар Майкен, Олжас Ғаппасов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Үш ғарышкер халықаралық ғарыш станциясынан жерге оралды. Түсіру модулінің бортында екі ресейлік және бір американдық азамат болды. Олар Астана уақыты бойынша 17 сағат 21 минутта Жезқазған қаласының оңтүстік шығысына қонды. Ғарышкерлерді қарсы алатын топ мүшелері өткен демалыс күндерінен бастап дайындықтарын жүргізген еді. Тілшілерге арнайы ұйымдастырылған баспасөз жиынында ғарышкерлер ғарыштық сапардың соңғы бөлімі жерге оралу кезеңінің қиындықтарын баяндады. Жерге қону ғарышқа ұшу секілді ғарыштық сапардың аса күрделі әрі қауіпті кезеңі. Сол себепті жердегі команда мүшелері ғарышкерлерді қарсы алуға бірнеше күн бұрын дайындалды. Түсіру модулі Жезқазған қаласының оңтүстігінен шамамен 150 шақырым жерге қонған. Капитаны Сергей Рыжиков, борт инженері Андрей Борисенко және НАСА астронавты Роберт Шейн Кимброу шамамен 6 ай орбитада болды. Оларды 200-ге жуық ғарыш құтқарушылары күтіп алды. Осы тосып алу шарасына 5 ұшақ және 14 тікұшақ сондай-ақ іздеу және эвакуациялау қызметкерлері жұмылдырылды. Барлық шаралар мұқият жоспарланған. Халықаралық ғарыш станциясында жерге қонуды қолмен басқару бойынша ғарышкерлер сынақ тапсырды. Нәтижелері жақсы болды. Нұсқаушылар біліктіліктері ұмытылмағандығына көздері жетті. Экипаж мүшелері жерге қонуға дайын деп санаймыз. Шараның сәтті өтуіне қауіп төніп тұрған жоқ. Ғарышкерлерді күтіп алатын құтқарушылар кез келген жағдайға дайын екендерін тілге тиек еткен болатын. Олар тіпті құтқарудың түрлі тәсілдерін жоспарлап қойған екен. Құтқарудың бірінші тәсілі ол тікұшақ пен екінші тәсілі сүріп түсіріп құрғақ жерге апару, үшінші тәсілі су үстіне қонған жағдайда қайық арқылы құтқару. Ал ғарыш станциясының жұмысын жалғастыруға Федор Юрченхен мен американдық Джек Фейшер аттанады. Олар ғарыш станциясына 20 сәуірде жетеді деп жоспарлануда. Айдар Дәуренұлы, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Шаһарымызда кәсіпкерлікті қолдауға бағытталған меморандумға қол қойылды. Аймағымыздың кәсіпкерлер палатасы мен әділет департаменті шағын және орта бизнесті қолдау үшін ынтымақтастықта жұмыс жасайтын болады.
Кәсіпкерлер палатасы мен әділет департамент арасындағы келісім әзілмен басталып, екі жақ тарапынан көтеріңкі көңіл-күйде меморандумға қол қойылды. Жоспардың негізгі бағдары бизнес үшін барынша қолайлы жағдай жасауға бағытталған. Оған сәйкес, ағымдағы жылы бірлескен кездесулер өткізу, жобалар әзірлеу мен жұмыс топтарын құру да қарастырылған. В рамках повышения рейтинга республики глобальным индексом конкурентоспособности. Бұл меморандумның тиімділігі өздерінің көкейкесті мәселелерін шеше алмай жүрген кәсіпкерлер осы кәсіпкерлер палатасы арқылы мәселелерін шешуге мүмкіндік алады. Және де біздің тараптан әрқашан көмек көрсетілетін болады. Бұл өз кезегінде бизнесті өркендетуге септігін тигізеді. Ал Қарағандыда өткен жылмен салыстырғанда жасөспірімдер арасындағы суицид көрсеткіші 13%-ға азайған. Дегенмен, орта жастағы адамдардың өз-өзіне қол жұмсауы 16%-ға өсіп отыр. Әсіресе, мұндай әрекетке нәзік жандылардың баруы жиелеген. Салауатты өмір салтын сақтау орталығының мамандары көбінесе суицид күйзелістің кесірінен орын алатындығын айтуда. Қайғылы оқиғалардың алдын алу мақсатында аталмыш орталықтың мамандары депрессия, кел сөйлесейік атты ұранмен дөңгелек үстел өткізді. Кездесу барысында бүгінде адамдардың жиі күйзеліске ұшырауын, салауатты өмір салты ережелерін берік ұстанбауымен түсіндірілді. Депрессияға ұшырамас үшін адам психикалық дамуын жоғарылатуы қажет. Болмаса жақындарымен араласып, басына түскен қиыншылықты достарымен бөлісіп, оның шешу жолдарын іздеу керек. Сондай-ақ спортпен шұғылдану да зиянды ойлардан арылтып, өмірге деген құлшынысты арттырады дейді орталық мамандары. Депрессиялық күй бар деп танылған адамдарды бөлектемеу керек, көпшілік ортасында жүру керек ондай адамдар. Алкогольдік ішімдіктерді тұтынбау керек ол адамдар. Салауатты өмір салтымен айналысу керек. Үнемі адамдардың ортасында көңіл күйі жоғары болатындай, өзіне сөйлескенде өзіне жанына жақын адамдардың қасында болатындай болу керек. Азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясының құрылғанына бір жыл. Осыған байланысты қызметкерлер арнайы дублер күнін өткізді. Бұл күні барлық басшылар мен орынбасарлары бірнеше сағатқа өздерінің лауазымдық міндеттерін ауыстырып, алаңға жұмысқа шықты. Толық жұмыс күнінде алдыңғы қатарда қызмет атқарған басшылар мен біздің арнамыздың тілшісі де сұхбаттасып айтқан болатын. Дублер күніне қатысқандардың қатарында халыққа қызмет көрсету орталығының басшысының орынбасары Жанна Медиева да бар. Ол бұл күні алдыңғы қатарда қабылдау бөлімінде қызмет атқарды. Жанна Медиева бұл қызметте 10 жылдан астам уақыт бойы жұмыс атқаруда. Оның айтуынша мұндай акциялар өткізіліп тұрғаны дұрыс екен. Біз бұл күнді өзіміздің қызметкерлерімізбен бірге алдын қатарда өткізуді шештік. Барлығымыз өзіміздің лауазымдық міндеттерімізді бірнеше сағатқа ұмытып, алдын қатарда қызмет көрсеттік. Менің ойымша мұндай акциялар жиі өткізіліп тұруы керек. Себебі бұл бізге халықпен байланыста болуға және келушілердің артықшылықтарын көбірек білуге мүмкіндік береді. Дәл осындай акция жер кадастры және жылжымайтын мүлікті техникалық тексеру департаментінде де ұйымдастырылды. Аталмыш орталықтың да басшылары мен орынбасарлары бұл күні қызметкерлермен бірге жұмыс атқарды. Олар жер учаскелерін өлшеу, жылжымайтын мүлікті техникалық тексеру және тағы да басқа жұмыстарды жүргізді. Әрине, уақыт өте келе, кішкене кейбір жұмыстар ұмытылып қалады. Бірақ бүгін әрине бұл акцияның бір жақсы жағы сол жұмысты, маманы атқарып атқан жұмысына сөз маманның көзімен қарап, маманның жағдайын түсінуде ойлаймын. Сол акцияның қажеттілігі сол жағы өзінің қол астындағы жұмыскерлердің қандай жағдайда жұмыс істейтінін, қандай ортада, қандай жұмыстарын істейтінін, қанша уақытта істейтінін, қалай сапалы істеуге болатынын ұғыну. Азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясының бір жылдығы Қазақстан бойынша атап өтілуде. Бүгінде 546 мемлекеттік қызметтерді көрсететін Қарағанды облысында 41 фронт офистер жұмыс жасайды. Аталмыш корпорация бір жыл ішінде Қарағанды облысы бойынша 2 миллионнан астам мемлекеттік қызмет көрсеткен. Айдар Дәуренұлы, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Биыл ішкі істер органының құрылғанына 25 жыл. Осыған орай облыстық ішкі істер басқармасы тәлімгерлер мен жас мамандарға арналған слет өткізді. Жетінші рет өткізілген дәстүрлі слет Шахтинск қаласында жалғасты. Биылғы жылы облыста 370-тен астам жас маман полиция қызметіне қабылданған.
Жезқазғандық Еркеғали Ибраев 2006 жылдан бері жасөспірімдердің ювеналды полиция инспекторы болып еңбек етеді. Еркеғали теориялық біліммен қатар практикалық тәжірибесін де толықтыруда. Жас маманның айтуынша қызмет барысында қиындықтар да кездеседі. Атап айтқанда сотқа баратын материалдарды дайындауда, жасөспірімдерді тәрбиелеуде. Жеткіншектердің мінез-құлқына қарай әрқайсына жеке жұмыстар жүргізу керек дейді жасөспірімдер инспекторы. Бәрі кітаптағындай бола бермейді. Өзінің қиыншылықтары бар, оңайшылықтары да бар, бірақ енді сол заңнамаға сәйкес жұмыс істейміз. Аналардың балаларына қарамауы деген сияқты ондай сәттер бізде көп болады. Профилактикалық жүргіземіз ол кісілермен, бірақ сонда да түсінбейтін кісілер де болады. Кейбіреулер жүріп кетеді дұрыс айтып айтқан кезде. Шара аясында ішкі істер басқармасының басшылары, тәлімгерлер мен жас мамандар және Шахтинский қаласының әкімінің қатысуымен дөңгелек үстел ұйымдастырылды. Дөңгелек үстелде жас мамандар тәрбиелеу, полицияның имиджін көтеру, тәжірибе алмасу әдістері талқыланды. Слетқа жүздеген тәлімгер мен жас маман қатысты. Жиын барысында 44 полиция тәлімгері мен 23 жас маман марапатталды. Жас қызметкерлермен қалай ары қарай қандай жұмыс атқарамыз олармен? Соны қазір талқылаймыз дөңгелек үстелде. Сонымен қатар Қарағанды ішкі істер департаменті бойынша биыл 370-тен астам жас қызметкерлер жұмысқа алынды. Биылғы жылда әр қызметкерлердің өзінің тәлімгерлері бар. Слет барысында полицейлер ардагерлердің үйіне барып, оларға сыйлықтар тапсырды. Сондай-ақ Шахтинский қаласында жауынгерлік және еңбек даңқына арналған мұражай ашылды. Мұражай 4 бөлікке бөлінген. Оның ішінде Шахтинскідегі полиция қызметіне еңбек сіңірген жандар жайында материалдар мен тарихи естеліктер жиналған. Бағдарлама аясында қала халқына арналып гала-концерт ұйымдастырылды. Жиын барысында қала әкімі Сержан Аймақов ерлікпен қаза тапқан полиция қызметкерлеріне арнап ескерткіш орнатылатынын атап өтті. Жаңабек Нарев, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал шаһарымызда алғаш рет театр, тұлға, талант атты халықаралық фестиваль жалауын көтерді. Екі номинация бойынша өткен байқауға 50-ден аса жас өнерпаздар қатысты. Мектеп оқушылары арасында өткен театр бәйгесінде үздік қойылым мен үздік әртіс анықталды. Сабина Қасымжан осы байқауға өзінің сыныптастарымен бірге мысық пен ит қойылымын дайындап келіпті. Басты рөлдердің бірін сомдаған Сабина бала кезінен сахна шыңын бағындыруды армандаған екен. Жасы небәрі онда болса да талабы биік жас актриса жеңістен үмітті екенін айтады. Мен өскенде актриса болғым келеді. Біз сол музыкалық театр бөлімінде әртүрлі өлеңдер, мәнерлеп оқимыз, спектакльдерді ойнаймыз. Маған музыкалық өнер бөлімі ұнайды. 6 мен 25 жас аралығындағы жас әртістердің басын қосқан фестивальға кез келген адам қатыса алды. Байқау жас ерекшеліктеріне қарай 5 топқа бөлініп, әр үміткер өзінің жекелей өнерімен қоса топтық сайыста да бақсын асты. Ұйымдастырушылардың айтуынша, театр мерекесі алғаш мәрте өткенімен қатысамын дейтін үміткерлер көп болыпты. Басты мақсаты театр өнерін дамытып, жастарды өнерге баулу. Жалпы бізде негізі Қазақстанда, Қарағандыда болсын, өте театр жағына, театр өнеріне көп назар аудармайды. Сондықтан да өзімізге, мен өзім театрға жаңашырмын, өйткені өзім кішкентай ғана кезінен бастап мектептің театрына қатысқан болатынмын. Содан бері мына өзіміздің тәтімбет өнер колледжін бітірдім, енді қазір Ресей Федерациясында оқып жатырмын. Сондықтан да негізі бұл идея, сол Ресейден алып келген идея. Өйткені ол жақта өте көп театрға назар аударады. Театр үлкен биік дәрежеде оларда. Сонымен қоса бізде өзіміздің театрымызды неге дамымасқа. Театр, тұлға, талант фестивалі 3 күн бойы өтеді. Байқау аяқталған соң үздік қойылым, көркем сөз номинациясы бойынша да 100-ден жүйрік шыққандарға бағалы сыйлықтар үлестіріліп, марапаттау қағаздарымен мадақталады. Ұйымдастырушылар бұл фестиваль алғаш мәрте өткізілгенімен дәстүрлі байқаулар қатарына қосамыз деп отыр. Айжан Ералықызы, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шайын, бірінші Қарағанды телеарнасы. Әдеттегідей спорт жаңалығымен тәмамдайық. Футболдан Қазақстан премьер-лигасының 5-ші турында қарағандылық Шахтер Алматылық Қайрат футбол клубынан ойсырай ұтылды. Қарсыластарына өз алаңында ешбір қарсылық көрсете алмаған жерлестеріміз турнирлік кестенің 11-ші сатысынан жоғары көтеріле алмады. 8-ші сәуір күні Теміртау қаласында өткен ойынның алғашқы минуттары тартысты басталды. Алма-кезек шабуылдармен өрбіген ойында кеншілер құрамасы тек 12-ші минутқа дейін ғана қарсылық таныталды. Алғашқы болып бразилиялық шабуылшы Исаэль Барбоса Шахтер қақпашысын қапыда қалдырып, алғашқы голдың авторы атанды.
Сейчас можно завершать удар по воротам. И счет открыт в этом матче. 0-1. Алматинцы выходят вперед на 12. Есеп ашылған соң басымдықты өз қолына алған қайраттықтар сапынан Жерар Гоу дубль жасады. Бірінші таймның қорытындысы бойынша 0-3 есебімен алматылық команда алға шықты. И вот здесь уже алматинцы вновь уходят вперед. Гоу! И 0-3! Дубльная! Екінші кезеңде сәлде болсын тыныққан жерлестеріміз қауіпті шабуылдар ұйымдастырғанымен соққылары қайрат қақпасының қиыс кетіп жатты. Сен соқпасаң, мен соғамын қағидасын ұстанған қарсылас команданың сұр мергені Жерар Гоу 64-ші минутта Бауыржан Исламханның берген пасын сәтті пайдаланып хет-трик авторы атанды. Есеп 0-4. Қақпасына жауапсыз 4 топ жіберген кеншілер құрамасы тек 77-ші минутта ғана Оралхан Өміртайдың соққан голымен таблодағы есепті сәлде болсын қысқартты. Оралхан Өміртаев, удар по воротам, и 1-4, красивый гол от Оралхана Өміртаева. Ойын қорытындысы бойынша 1-4 есебімен Шахтер футбол клубы жеңіліс тапты. Әрі жеңілістен соң сұхбат берген кеншілер командасының бас бапкері Алексей Еременко бұл 5-ші турдың ең жаман бастамасы болды. Ойыншылар барын салды, бірақ сәттілік жетпеді деп қысқа қайырды. Айта кетейік, жерлестеріміз соңғы турдағы ойыннан соң турнир кестесінің 11-ші сатысына жайғасты. Енді 12-ші сәуір күні Шахтер өзінен кейін соңғы орында тұрған Атырау футбол клубымен кездесетін болады. Жанайдар Майкен, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Аптаның алғаш күніне келіп түскен айшықты ақпараттардың легі міне осындай болды. Қандай да қызықты жаңалықтарыңыз бен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Эфирде қайта жүздескенше аман сау болыңыздар.